Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бүгін бізде Приора автокөлігіне дәл осы екі кілтті жасап берген болатынбыз. Өзінің кілті жасамай қалған, соған қоса екінші кілт қосып бердік. Қазір көрейік, ашып жабатынды. Мына өзінің кілті, кілтеді ашамыз, ашып тұр. Енді жаңа кілтті көрейік. Кілтеді ашамыз, енді багажникті басып көреміз. Ашылды. Қазір қыздырып көрейік. Міне, екі кілт. Екі кілт, осының өзін қыздырып көреміз қазір. Көбісі мастер кілт сұрайды. Мастер кілт болса, істеп беремін деп, бізде мастер кілтсіз істеп бере береміз. Көлік қызды, стартер кішкене әлсіздеу екен. Машина қызып тұр. Жаңа кілтімен. Иммобилайзер сөнген емес. Егер иммобилайзер сөнсе, мына жерде кілттің суреті жыбырлап тұрады 15 секунд. Иммобилайзер сөнген емес, барлығы өзінікіндей сықитып оқытып бердік. Қазір міне екінші кілтпен қыздырамыз. Екінші кілтпен де қызды. Кілт керек болса, хабарласыңдар. Мынандай дәл осындай кілт қосып бере аламыз. Мастер кілт керек емес, қызыл ана краскасы бар. Тек қана өзінің кілті болса болды. Кілт болмаса да жасап бере аламыз мынандай. Хабарласыңдар.